Елбасының биылғы жолдауында мемлекеттік қызмет көрсетуді оңтайландыру бойынша жаңа міндеттер қойылды. Осыған сәйкес Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облысымыздағы департаменті мемлекеттік қызметкерлерді қайта даярлау жұмысын қолға алды. Бұл жолы аудан қала әкімі аппараты және облыстық аумақтық басқарма қызметкерлерінің біліктілігі артуда. Цифрлық Қазақстан жағдайында мемлекеттік қызмет көрсетудің жаңа талаптары шеберлік сабағы осы тақырыпта өрбіді. Бұл курстан өткендер өз әріптестерін электрондық порталмен жұмыс істеуге үйрететін болады. Мұндағы мақсатымыз мемлекеттік қызметшілерді біртіндеп осында шақырып, оқыстерінің өздерін мемлекеттік қызмет алудың жолдарын үйретіп, жалпы компьютермен қалай жұмыс жасау керек, өзінің жеке кабинетіне қалай кіру керек, және сол жерде өзіне қажетті мемлекеттік қызметті қалай алу керек. Осыны әбден үйретіп болған соң, бұл кісілер өздерінің мекемелері үшін және өздерінің аудандары үшін жауапты маман болып тағайындалып, біздің есепке алынады. Оқу орталығында аптасына 300-ге жуық маман жаңа жүйемен жұмыс істеуге машықтанады. Алғашқы лекпен білімін жетілдіруге келгеннің бірі Бейсенбай Үсенбеков. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының бас маманы мұндай курстан аларымыз көп дейді. Үйренгеніміз қаншама жерлерге күнделікті кезекке тұрып, уақыттар жоғалтып, үлгере алмай жатқанның барлығын қазір қысқартып, осы бүгінгі таңда барлығын үйде отырып, интернет болса, тек қана сол арқылы жылдам әлі уақыт жоғалтпай көптеген қызметті алуға болатынын үйреніп жатырмыз. Бұл қызметтерді біздің жұмыстың бәрін оңтайландырады деп сенеміз. Жыл соңына дейін өтетін курс көмегімен электрондық қызмет түрін облыс халқы түгел меңгеретін көрсеткішке қол жеткізу қажет. Бұл тұрғыда электрондық үкімет порталы арқылы тұрғындарға қызмет алу тәсілін үйрететін бейне роликтер ұсынылады. Ол барлық мемлекеттік органдардың жүйелеріне таратылған. Кенжехан Дүйсенбі, Абай Құралбаев, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.